Армысыздар көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Teach for Қазақстан бағдарламасы Қарағанды облысының мектептерінде кадр тапшылығы мәселесін шешеді. Бұл жобаның алғашқы 30 түлегі өңірдің ауылдық мектептерінде жұмыс істеуде. ОБТ-да енді тестілеу уақыты қысқарады, сонымен қатар бейіндік пәндердегі тапсырмалардың жаңа түрі қосылады. Ғылым және жоғары білім министрлігінде алдағы оқу жылындағы сынақтың жаңашылдықтары туралы айтылды. Абай атындағы облыстық балалар кітапханасына 70 жыл мерейтой аясында 2 күнді халықаралық форум ұйымдастырылды. Бүгін жас оқырмандар мен балалар жазушылар кездесті. Teach for Қазақстан қорынан әлеуметтік жобаның алғашқы 30 түлегі Қарағанды облысының мектептерінде жұмыс істейді. Сабақ беру үшін олар Сүлеймен Демирел университетінде іріктеліп, 4 сатылы қайта даярлау курсынан өтті. Курс аяқтаған мамандар ауыл мектептерінде 2 жыл мерзімде қызмет атқару тиіс. Балаларды қорға олардың даму үшін жан-жақты жағдай жасау мемлекет пен қоғамның басты міндеті деп хабарлады оқу-ағарту министрлігі. Біздің елде 7 миллионға жуық бала бар. Бұл халықтың 3-тен 1-нен астамын құрайды. Сондықтан балаларға қамқорлық жасау өте маңызды. Елімізде 6-7 миллионнан астам балалар бар. Олар халқымыздың 3-тен 1-нен астам бөлігін құрайды. Сондықтан да балаларымызға қамқорлық жасаудың маңызы үлкен. Осы мақсатта мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес оқу-ағарту министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесе, барлық балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау, суицидтің алдын алу және олардың құқықтары мен саламаттылығын қамтамасыз ету жөніндегі 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарды қабылдады. Кешенді жоспарды әзірлеуде сарапшылар, үкіметтік емес ұйымдар, ғылыми қоғамдастықтар өкілдері қатысты. Біздер халықаралық озық тәжірибеге зерделеу жүргіздік. Өңірлердегі жағдайды зерделеу жұмыстары ұлттық білім беру дерекқоры аясында жүзеге асады. Енді балалардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша тәуекелдердің интерактивті картасы әзірленеді. Кешенді жоспар балаларға қатысты зорлық-зомбылық мәселесін шешуге бағытталған басқа да іс-шараларды қамтиды. Осы жылдан бастап мектеп мұғалімдері мен ішкі істер министрлігінің қызметкерлерін балаларға қатысты зорлық-зомбылықты қорғау және алдын алу тәсілдеріне оқыту басталады. Баланың қалыптасуына әсер ететін бірнеше факторларды орталарды қамтуымыз керек. Ол әрине баланың жалпы өмірде қалыптасуына әсер ететін факторларды атап өтсек, ол бірнеше отбасы, одан кейін мектеп, одан кейін оның ортасы және интернет те бар. Біз осы кешенді жоспарда барлық бағыттарды қамтуға тырыстық. Бұл бағыттардың ішіндегі ерекше орын алатын бағыт бұл тәрбие жұмыстары. Естеріңізге сала кетсек, Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев балалардың құқықтарын қорғау департаменттерін жандандыру қажет деп атап өткен болатын. Аймақ басшысы бұл ұсынысты білім беру қызметкерлерінің республикалық тамыз кеңесі барысында айтты. Мұғалімдер бұл идеяны қолдады. Қарағанды облысында баланың құқықтарын қорғау жөніндегі уәкілдер жұмыс істейді. Оларға ата-аналар да балалардың өздері де жүгіне алады. Өңірде психологиялық сүймелдеу орталығы қызмет атқарады. Ол мектеп психологтарының жұмысын үйлестіреді, зорлық-зомбылықтан зардап шеккен балаларға көмек көрсетеді. Әкімдіктер интерактивті карта негізінде балалардың құқықтарын қорғау бойынша нақты бағдарламалар әзірлейтін болады. Балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау жөніндегі кешенді жоспардың іс-шаралары туралы оқу-ағарту вице-министрі Еділ Оспан баяндады. Балаларды қорға олардың даму үшін жан-жақты жағдай жасау мемлекет пен қоғамның басты міндеті деп хабарлады оқу-ағарту министрлігі. Біздің елде 7 миллионға жуық бала бар. Бұл халықтың 3-тен 1-нен астамын құрайды. Сондықтан балаларға қамқорлық жасау өте маңызды. Елімізде 6-7 миллионнан астам балалар бар. Олар халқымыздың 3-тен 1-нен астам бөлігін құрайды. Сондықтан да балаларымызға қамқорлық жасаудың маңызы үлкен. Осы мақсатта мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес оқу-ағарту министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесе, барлық балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау, суицидтің алдын алу және олардың құқықтары мен саламаттылығын қамтамасыз ету жөніндегі 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарды қабылдады. Кешенді жоспарды әзірлеуде сарапшылар, үкіметтік емес ұйымдар, ғылыми қоғамдастықтар өкілдері қатысты. Біздер халықаралық озық тәжірибеге зерделеу жүргіздік.
Өңірлердегі жағдайды зерделеу жұмыстары ұлттық білім беру дерек қор аясына жүзеге асады. Енді балалардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша тәуекелдердің интерактивті картасы әзірленеді. Кешенді жоспар балаларға қатысты зорлық-зомбылық мәселесін шешуге бағытталған басқа да іс-шараларды қамтиды. Осы жылдан бастап мектеп мұғалімдері мен ішкі істер министрлігінің қызметкерлерін балаларға қатысты зорлық-зомбылықты қорғау және алдын алу тәсілдеріне оқыту басталады. Баланың қалыптасуына әсер ететін бірнеше факторларды, орталарды қамтуымыз керек. Ол әрине баланың жалпы өмірде қалыптасуына әсер ететін факторларды атап өтсек, ол бірнеше отбасы, одан кейін мектеп, одан кейін оның ортасы және интернетте бар. Біз осы кешенді жоспарда барлық бағыттарды қамтуға тырыстық. Бұл бағыттардың ішіндегі ерекше орын алатын бағыт бұл тәрбие жұмыстары. Естеріңізге сала кетсе, Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев балалардың құқықтарын қорғау департаментін жандандыру қажет деп атап өткен болатын. Аймақ басшысы бұл ұсынысты білім беру қызметкерлерінің республикалық тамыз кеңесі барысында айтты. Мұғалімдер бұл идеяны қолдады. Қарағанды облысында баланың құқықтарын қорғау жөніндегі уәкілдер жұмыс істейді. Оларға ата-аналар да балалардың өздері де жүгіне алады. Өңірде психологиялық сүйемелдеу орталығы қызмет атқарады. Ол мектеп психологтарының жұмысын үйлестіреді, зорлық-зомбылықтан зардап шеккен балаларға көмек көрсетеді. ОБТ-да енді тестілеу уақыты қысқарады, сонымен қатар бейіндік пәндердегі тапсырмалардың жаңа түрі қосылады. Ғылым және жоғары білім министрлігіндегі алдағы оқу жылындағы ұлттық бірыңғай тестілеудің жаңашылдықтары туралы айтылды. ОБТ-дағы тапсыратын пәндердің саны өзгеріссіз қалады. Ол пәндер бойынша үшеуі міндетті және екеуін оқушы өзі таңдау керек. Алайда оқу сауаттылық және математикалық сауаттылық міндетті пәндер аясында тапсырмалар саны 5 сұраққа азаяды. Бейіндік пәндер бойынша сұрақтар саны 40-қа дейін артады. Бейіндік пәндерде тізім бойынша таңдау сәйкестігіне орай 5 тапсырма қосылады. Осылайша бірыңғай тестілеудегі тапсырмалар саны 120, өзгеріссіз қалады. Оның ішінде Қазақстан тарихынан 20, оқу сауаттылығынан 10, математикалық сауаттылықтан 10 тапсырма және 2 бейіндік пән бойынша 40 тапсырма. Ұпайлардың максималды саны да өзгеріссіз 140 ұпай. Жоғарыда көрсетілген өзгерістер негізінде тестілеу уақыты қысқарады. Енді ОБТ тапсыруда оқушыларға 3 сағат 30 минут беріледі. Бұрын 4 сағат берілген. Ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар үшін қосымша уақыт 40 минут сақталады. Биылғы оқу жылындағы тағы бір жаңалық Қазақстан тарих және оқу сауаттылығы пәндерімен қатар шығармашылық бағыттарды таңдаған талапкерлер математикалық сауаттылық пәнін міндетті түрде тапсыруы керек. Бейіндік пәндердің комбинациясы бойынша да өзгерістер бар. Қоғамның ұсыныстарына сай коммуникациялар және коммуникациялық технологиялар, математика және статистика, электротехника және автоматтандыру пәндері де ОБТ-ға енгізілді. Педагогикалық бағытқа түсетіндер математика, информатика комбинациясын тапсыруы тиіс. Өткен жылы ғылым және жоғары білім министрлігі негізгі ОБТ-ны екі рет тапсыру және үздік нәтижемен гранттар беру үшін конкурсқа қатысу мүмкіндігін ресми түрде бекітті. Егер ақылы негізде ОБТ тапсырудың тағы үш мүмкіндігін ескерсек, онда 2024 жылғы талапкерлер тестілеуден 5 рет өте алады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді әрбір қазақстандық өз еркімен несие және шағын қарыздарды рәсімдеуге тыйым салалады. Ол үшін ЕГОВ мобильді қосымшасына немесе егов.кз порталында өтініш беру қажет. Мамандардың пікірінше бұл жаңалық азаматтарға қарыздарын заңсыз рәсімдеумен айналысатын алаяқтардан қорғануға септігін тигізеді. Бұған дейін елде азаматтардың несие алудан ерікті түрде бас тартуға мүмкіндік беретін қызмет болған. Алайда бұл ақылы еді. Енді заңнамаға арнайы түзетулер енгеннен кейін аталмыш мәселені ЕГОВ мобильді қосымшасы немесе ЕГОВ.кз порталы арқылы тегін жасауға болады. Данный сервис он позволяет ограничить доступ всем финансовым организациям, которые предоставляют микрокредиты, кредиты. Бұл сервис банктер микроқаржы беретін барлық қаржы ұйымдарына қолжетімділікті шектеуге мүмкіндік береді. Несие алушы банк қызметіне жүгінген кезде бірінші кредиттік бюроның қызметінен деректер тексеріледі. Артынша қарызға қаржы алуға тыйым салынғаны көрініп тұрады. Бұл қызметті қолдану үшін азаматтың өзі өтініш беру қажет. Несие мен микроқарыздарды рәсімдеуге тыйым салу 6 айға белгіленеді және мерзімі өткеннен кейін автоматты түрде алынып тасталады. Сондай-ақ бұл шектеулерді кез келген уақытта мерзімінен бұрын тоқтатуға өтініш беруге болады. Мамандардың пікірінше жаңа қызмет қазақстандықтарға несиені заңсыз рәсімдеуге тырысатын көптеген алаяқтардан қорғануға көмектеседі.
сервис очень поможет нам, то есть нашим гражданам. Бұл қызмет бізге, яғни азаматтарымызға көп көмектесет. Өйткені несиені мүлдем алмауға үйретет. Әрине, несиені пайдаланбайтын адамдар да бар. Несиені тоқтатудың басты мақсаты алаяқтардың құрығына түспеу үшін ойластырылған. Сарапшылар қазақстандықтар жаңа қызметті пайдаланады деп үміттенеді. Ол үшін барлық жағдай қарастырылған. Жоғарыда атап өткендей, бұрын қызмет ақылы болса, қазір арнайы қосымша арқылы тегін пайдалануға болады. Наргиз Төлегенқызы, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өнірімізде Қаныш Сәтбаев атындағы каналға 200 мың дана бір жазығы тұқы балығының шабақтары жіберілді. Ол Қарағанды балық тәлімбағы жауапкершілігі шектеулі серіктесінің бәсекелестік ортада балық ресурстарының өсімін молайту жөндегі мемлекеттік тапсырыс шеңберінде жүзеге асырылды. Жалпы бұйыл қазан айының соңына дейін кіші Арал теңізін, Сырдария мен Есіл өзендерін, Балқа және Зайсан көлдерін, сондай-ақ Қапшағай, Бұқтырма және Шардара су қоймаларын 200 миллион дана көлемде балық түрлерінің шабақтарымен балықтандыру жоспарланған. Абай атындағы облыстық балалар кітапханасына 70 жыл мерейтой аясында халықаралық форум ұйымдастырылды. Екі күнге созылған іс-шара барысында балалар жазушылары жас оқырмандармен кездесті. Онда қаламгерлер туындыларын таныстырып, жүрек жарды өлеңдерін оқып берді. Смартфон, компьютер, теледидар. Цифрлық технология дамыған заманда жастарды кітап оқуға баулу қиындап барады. Бұл өзекті мәселені шешу қажет. Оның бірден бір әдісі ол қыздарды туындыларға жазушылардың өмірі мен шығармашылығына қызықтыру. Сол себепті Абай атындағы кітапхананың мамандары балалар жазушылармен кездесу ұйымдастырып отыр. Кітапхана оқырман мен автор арасындағы алтын көпір. Біз оларды кездестірмесек, жүздестірмесек, онда балалар кітапты немесе авторды қайдан білет деген сондай ой маған әрқашан келет тұғын. Міне сол біздің кітапханамызда балалар сіздер үшін жазамыз деген жобамыз бар. Сол жобамыздың аясында да біз кездесулер өткізгеміз. Ал енді мына форумның аясында сол кездесуіміз жалғасын тауып жатқанымызға өте қуаныштымыз. Жалпы бүгінде балаларға кітап оқу мәселесі әркімді де ойландырады. Тек қана кітапханашыларды емес, жалпы қоғамды ойландырады. Өйткені оқитын білімді ұрпақ ол біздің болашағымыз. Бас қосу барысына мектеп оқушылары қаламгерлерге сұрақтар қойып, еркін сұхбат жүргізді. Жиынға қатысушылар интернетке телмірген жастардың кітапқа деген ынтасын арттыру үшін осындай кездесулерді жиі өткізу керектігін алға тартады. Ресейден, Қырғызстаннан келген жазушылары бар, кітапханашылары бар, өздерінің ой пікірлерін, тәжірибелерін ортаға салып жатыр. Сондықтан біз өте ризамыз. Бұндай іс-шара жиі өтіп тұру керек. Ал жалпы мен өзім жазушы ретінде балаларға арнап жазғандықтан көптеген шығармалардың авторымын, біразын жаңа кітапханадан көрдік кітабының. Тіпті осыдан 40 жыл бұрын шыққан кітаптарымды әкеп таныстырып мені қуантып жатыр. Жалпы балалар кітапханасы идеялар, әдістемелер, тәжірибелер, калейдоскоп атты екі күнді халықаралық форумға бүкіл елден және жақын шетелден 200-ге жуық қонақ жиналды. Ауқымды бағдарлама шеңберінде кәсіби секциялар, шеберлік сабақтар, пікірталастар, достық акциясы және жазушылармен кездесу өтті. Айта кетсек, аталмыш шара Абай атындағы облыстық балалар кітапханасының 70 жылдығына орай ұйымдастырылды. Айжарқын Сесен, Зұлхарна Есмахаев, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа Қарағанды хоккей клубы Қазақстанның тұрақты чемпионатына қатысуды жалғастырады. Бүгін жерлестеріміз Ташкентте жергілікті Хума клубымен алғашқы ойынын өткізді. Өзбек жанкүйерлерін қуантқан ойында алаң иелері 2-0 есебімен жеңіске жетті. Ташкентте Хуманың өз алаңындағы алғашқы матчына көрермен көп жиналды. Жергілікті хоккейшілердің кейбірі мұндай аудитория жиналған алаңда ешқашан ойнаған емес. Жергілікті команда матч басталғаннан шабуылға шықты. 4-ші минутта Василий Жилов қарағандылықтардың қақпасына шайба салды. Бірінші кезеңде бірнеше минуттан кейін өзбек шабуылшысы Антон Главацкий өз командасының ұпай санын 2-есеге арттырды. Бірінші кезең 2-0 есебімен аяқталды. Екінші кезеңде де алаң иелері шабуылды күшейте түсті. Главацкий шабуылды жылдам аяқтап, 3-ші шайбаны енгізді. Ал 3-ші кезеңде алаң қожайындар өз қақпаларын бақылауға алып, есеппен ғана ойнады.
Ну, команда отлично работала. Команда өте жақсы еңбек етті. Сондықтан бірде-бір шайбаны өткізбедік, және ұпай санын 3-ке жеткіздік. Осы жылғы дайындықта физикалық түрде дайын болдық. Жанкүйерлер көп жиналды. Қолдау керемет болды, рахмет. Бұл матчта Сарыарқа құрамында Евгений Григоренко ойнады. Ол бірінші маусымда Ташкенттің Хумо клубында жүрген. Содан кейін команданың үздік шабуылшысы болды. Ал осы сайыста өзбекстандықтарға қарсылас ретінде қатысты. Ну, скажу так, я большинство ребят, наверное, процентов 60 знаю лично, с кем. Мен айтсам, Хумоны көп ойыншылар 60%-ын білемін. Сырттай таныспын. Жақсы ойнады, жақсы дайындалған. Біз Хумомен ойындарымыз кардиограмма сияқты. Бірде олар, бірде біз жеңеміз. Бізде біраз жастар ойнады. Әлі тәжірибе жинау қажет. Келесі ойында барынша тырысамыз. 14-42-те Ташкентте Хумомен Сарыарқа екінші матчын өткізеді. Содан кейін қарағандылық хоккейшілер елге қайтады. 42-тің 18-19 күндері Қарағандыда Номад клубымен кездесу жоспарланған. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефон бойынша хабарласуыңызға болады. Бірінші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.